мен де сулусу. Кайрылы таң, калай ояндым? Керемет ояндым, уйкум кандым. Бүгүн кандай такырып менен келдиң айтпакчы? Оны биринчи айтпас бурун ойнап алайык. Ойын. Сол ойын барысында түшүнөсүздөр. Ал ойын биз жакын экөөбүз жакшы көрөбүз. Бирок ойыншы маган менин эки әріптесім керек. Алка Сапке, Мирас, келиңиздер. Алка Сапке, Мирас ага, кош келиңиздер. Кайрылы таң, кош келиңиздер. Ассалому алейкум. Ал калай тура, ортага түзүп туруу керек эмес ба? Бираз эңбек этип жүрөтүн жандар. Ойынын аты саңырау телефон деп аталады. Сымсыз телефон дейді кейде. Ол үшін мен оның ережесі өте жеңіл. Сіздердің құлақтарыңызда бір сөз жасырамын. Сол сөз соңына жеткенге дейін өзгере ме жоқ па соны бірінші көріп алуымыз керек. Ал онда біз бір қатар боп сынды жасап тұра қалайық. Жарқынай соңын бітесін, мен мына жақта тұрайын. Мына микрофон әлде бір сөйлеу қажет болса, осыған сөйлейсіздер. Ал мен бір ақ рет айтасың, иә? Бір ақ Ұзақ басың ғай? Қайтадан сұрау? Болмайды, қайтадан сұрау ғақ болмайды. Болмайды, не естедіңіз сұғын айтуыңыз керек? Жет сөз естіге де отты. Тіп нұсқасы өз көртті. Аружаның өзінен өзге күткен. Енді барлығымыз айттық, естедік. Жақнайыпке айтыңыз, қандай сөз айтты? Соңы не болып шықты? Мәә. Жаман сөзген өкіпкен жоқ бей? Айт, айт, айт. Солай сияқты ғой. Иә, иә. Айта беріңіз, не сөзіңіз? Қолтырауымға шығын шықты ма? Қолтырауымға шығын. Негізі басқаша болды. Айтшы, қандай сөз еді? Жоқ, бәйіқтан білу бәйіқтан бұнышы. Рет-рет күнді. Сізде е. Қолтырауында менде мұтқал. Том өтіп, Аржан өзіңіз құрал жердің бір сөз естіген өз ұсын Аржада қосып бірген. Сізде не естідің? Мен де дұрыс естімені бірақ өзім құрадым. Мен қолтырауынға шалынып құлау деп құрадым. Құрадым мы деп ашық мойындап тұрмын. Мен батпырауыққа шалынып құлау деп құрадым. Негізі бұл мен айтқан сөз баспалдақтан шалынып құлау. Баспалдақ. Қолтырауын қайда, баспалдақ қайда? Шалынып құлау. Әйтеуір құлау жағы дұрыс болды. Негізі өсек, ғайбаттау, дәл осылай шығады. Менің бүгінгі тақырыбым өсек жайында болады. Әріптестеріме көп-көп рахмет. Ал онда иә. Осы қайтадан жұмыс орындарыңызға, ұяларыңызға барып қона қойыңыздар. Ал енді біз Аржан расымен де біз бір әңгімені айтамыз, одан кейін әркім өзінің қиялына тағы басқа дүниелерінде қосып, екінші бір әңгімелер айналдырып шығады ғой. Немесе тағы да бір сөз бар, әркімнің өзінің шындығы бар деп. Біреу мына бұрыштан көрсе, мына бұрыштан көреді, сонымен ол өсек сияқты болып кетеді. Олай болса, бұл қызықты тақырып екен. Құлағым сенде. Иә, рахмет. Мен онда өзім шеберханама орналаса берейін. Ал иә, төр сенікі, тізгін өзіңдікі. Қайырлы таң достар. Дастархан басында жұмыста, түзде, үйде, яғни күнделікті өмірде көршінің ұлы жұмыссыз қалыпты, Қатияның келіні босаныпты, бізді қонаққа шақырмағаны ұят-ай деген сынды әңгімені жиі естіп жатамыз. Басқа адамның өмірін, киімін, жұмысын талқылауға болмайтын білсек те, осындай тақырыптарды әлі де әр отбасыда айтылып келеді. Рас қой, келісесіздер ғой менімен. Осы жерде анамның бір айтқан сөзі есіме түсіп тұр. Ауру қалса да әдет қалмас. Бірақ бұл әдеттің адам денсаулығына зиян екен көбі білмейді. Өсек айту, ғайбаттау бүгін немесе кеше пайда болған жоқ. Ол адам баласы жаратылғалы бері онымен бірге ілесіп келе жатқан үрдіс. Негізі ол күнделістік пен көре алмаушылық сезімдерінің астасуынан шығатын құбылыс. Қала тұрғындарынан адам өсекті не үшін айтады деген сауалымды қойып көрдім. Тыңдап алайық. Адамдар не үшін өсек айтады? Білмеймін іштері пысқан сын айтатын шығар. Мен өзім солай ойлаймын. Бос адам өсек айтады. Тәрбиеге сай адамдар сол өсті. Сондай тәрбиесі болмаса, солай үйреніп кеткен ғой. Өсек айтып, басқа жұмыстар жоқ болып тұр. Қолы бос болса ғана айтады, бос адам. Бос емес адам несін айтады? Просто ішіндегілерін айтқысы келеді шығар біреуге. Өзі жеңілдеу үшін. Ну, біреусін, мысалы, жақсылығын көре алмайтын шығар, не болмаса, көмектесу үшін біреуге сөйтіп айтады, соған қалай көмектессек болады екен дегенде айтады шығар, білмеймін, екі түрлі ой бар. Білмейді.
ергіп, үйде отырған адамдар өсек айтады деп ойлаймын, басқа не айтады? Өсек пен ғайбаттауды кімдер және не үшін айтады? Олардың әңгіме таратудағы мақсаты не? Психолог маманы түсіндіріп берді. Тыңдайық. Өсек, әңгімеге жақын адамдардың психологиясына келетін болсақ, көбінесе өзіңіздердің бағалауы төмен, өзіне сенімділігі төмен адамдар әңгімеге жақын болып келеді. Жалпы не себепті өсек айтады дейтін болсақ, бұл біріншіден адамдар өздерінің маңыздылығын көтергісі келеді, яғни өздерінің маңызды сезіну қажеттілігін өсек айту арқылы қанағаттандырғысы келеді. Келесі себебі бұл ашуды шығару, ішкі мотив, ол адамға деген қызғаныш сезімі болуы мүмкін. Және сонымен қатар қоғамның бір мүшесі болу, яғни жалғыздықтан қашу, бұл да бір себептің бірі. Және келесі себеп бұл өзінің проблемасына мән бермеу, өзінің проблемасына мән беруден қашу, яғни басқа адамдардың өмірін талқылау арқылы өзінде болып жатқан проблемаға үңілмеу. Өсектің білсеңіз екі түрі болады. Бірінші – ғайбаттау, жамандау. Өсектеуші адам тек негатив айтып, оны жерден алып жерге салатын болса, сіз сол жерден тайып тұруыңыз жөн. Себебі таза энергетикаңызды негативпен толтырып алуыңыз ықтимал. Ал екінші түрі – зиянсыз өсек. Жай ғана өзге адамның жүріс тұрысын, әрекетін талқыға салу. Я, негізі оны да айтпаған дұрыс, бірақ бұл зиянсыз және де ең көп тараған өсек түрі екен. Осы жақында қызықты факт естіді. Ер адам өсекті көп айтады, ал таратушы әйел. Басында түсінбей қалдым. Сосын әзіл ретінде достарымнан сұрап едім, олар бұл тұжырыммен келісті. Тұрғындар пікірін сұрады. Көрекші, қызық болды. Ер адамдар әйел адамға қарағанда көп өсек айтады деген рас па? Иә, қазір келсем, ер адамдар көп өсек айтады. Әйел адам мен рөлдері ауысып кеткен ғой. Жоқ, айтпай. Ер адамдар айтпай. Шариғатқа қарсы. Мүмкін ер азаматтар әртүрлі ғой. Ондай да болады негізгі өмірде. Енді кейбіреу еркектер бар, сонда өсекке жақын әңгіме айтып, сонда не алатын. Ер адам өсекке жақын. Өзіңіз айтасыз ба? Енді мнение сөйтіп бар, ойлап отыр, атак белгісіз. Жоқ, келіспеймін. Әр адам әртүрлі ғой. Бәрі бірдей деп айта алмаймын. Возможно, бар шығар. Сондай неге жақын өзі адамдар болады ғой. Ал бірақ негізі олай айта алмаймын. Бәрі бірдей емес. Наверное, айтуы мүмкін. Өйткені олар жұмыста жиналады да, үйдегі шаруаны айтып отырып, әйелдерін айтуы мүмкін, шақ сондай болуы мүмкін. Ненің шын, ненің өтірік екен, қалай аңғарамыз, қалай анықтаймыз. Негізі шынайылықты адамның сөзінен емес, дауысынан аңғаруға болады екен. Адам өтірік айтып жатса, көп кідіріс жасайды, немесе үзілістер үздіксіз қайталана береді. Сондай-ақ сұраққа жауап берердің алдында оның әңгімесінде жаңағы менің айтпағым деген кедергілер байқалады. Америкалықтардың бір қызықты бір әзіл ретінде санатын тұжырымдары бар екен. Саясаткерлердің ерні жыбырлаған кезден ақ жалған сөйледі деген қызық әзіл бар. Соған қарамастан біз әр қашан бір-бірімізден шындық пен адалдықты күтеміз. Арасында өзгенің де өзімізді алдауына жол беретініміз бар. Ең бастысы қалай болғанда да бір-бірімізге деген сенімді жоғалтып алмау. Сенім адамдар арасындағы қарым-қатынасты сақтайтын басты құрал. Ал егер өсек айта беремін, қалай қоямын, едім үйреніп кетті десеңіз, өсек айтып жалған ақпаратты таратсаңыз, заңмен жауап беретініңізді ұмытпаңыз. Қандай жаза қолданатынын тыңдап алайық. Өтірік айтуға байланысты біздің елімізде екі түрлі жауапкершілік көрсетілген, ол қылмыстық жауапкершілік және әкімшілік құқық бұзу туралы 73-3 баптың нормасын бұзған жағдайдағы жауапкершілік. Ол жала жабу деп аталады. Жала жабу деп ол кез келген азаматқа қатысты жалған ақпараттар тарату, оның ар намысына тиетін және оның абыройын нұқсан келтіретін. Егер де ондай жағдай болған жағдайда 20 күнге дейінгі әкімшілік қамауға алыну мүмкін ондай азамат. Және де қылмыстық жауапкершілік бар, ол 274-3 бап. Қылмыстық кодекстің көрінеу жалған ақпарат тарату. Ол жерде жазаның түрі бір жылға дейінгі шектелу мүмкін, немесе де бас бостандығынан айырылу мүмкін. Құрметті көрермен, осы айтылған заңның барлығын ескере отырып, өсекті ғайбаттауды айтуға болмайтынын біліп жүріңіздер. Және де бұл денсаулыққа зиян, ал дәл қазір бізде жарнама.